5-ші маусымда өтетін саяси науқанға дайындық қызу. Бүгінде ел бойынша ақпараттық насихат жұмыстары жан-жақты жүргізіліп жатыр. Қоғамдық штаб мүшелері қаладағы жоғары оқу орындарының бірінде студенттермен кездесу өткізіп, жастарға ата заңға енгізілетін түзетулер мен толықтырулар туралы баяндады. Бұл жалпы халықтың көптен күтіп жүрген өзгеріс деп ойлаймын. Себебі жаңа бағыттары бар ғой, тұңғыш президентке қатысты баптар, жаңа көп мәселелер халықтың қалауымен шешілу керек деп жатырған баптар, өзгерістер бар. Осының барлығы әрине қарапайым халыққа жаңағы жүздеріне жылулық ұялатады, жағып жатыр бізге. Бұл өзгерістерді шынын айтқанда күттік деп айталамыз. Сондықтан бұл референдумға қатысу әрбір өзінің ұрпағының болашағын ойлаған әрбір азаматқа қатысу міндетті деп есептеймін.